Қасым Жомарт Тоқаев халықтың әлеуметтік жағынан осал санаттарының құқықтар жөніндегі уәкіл Светлана Жақыпованы қабылдады. Екі ора әңгімеде тұрмыс сапасын артыру және әлеуметтік қамсыздандыру жүйесін институттық деңгейде жаңғырту мәселесі сөз болды. Президент Светлана Жақыпованы әлеуметтік осал топтардың құқықтарына кепілдіктер мен олардың заңды мүдделерін қамтамасыз ету жөнінде бірқатар тапсырма берді. Атап айтсақ, президент көп балалы, жалғызбасты және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған аналар секілді әлеуметтік санаттағы топ өкілдерімен белсенді жұмыс істеу қажеттігін міндеттеп, заңнама аясында олардың құқықтары мен мүдделерінің сақталуына қатаң бақылау жүргізу керек деді. Все проекты, они направлены на поддержку. Барлық жоба халықтың әлеуметтік осал топтарына бағытталған. Мәселен, оңалту бойынша техникалық құралдардың инновациялық фабрикасы туралы баяндадым. Бұл жоба әзірге 5 өңірдің балаларына арналған. Атап айтсақ, Абай, Павлодар, Қызылорда облыстары және Астана мен Шымкент қалалары. Жаңа фабрикалар мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалтатын техникалық құралдарды ұсынады. Ал баласының ем-домын үйінде жүргізгісі келетін ата-аналарға шағын және микро оңалту орталықтары беріледі. Цифрлық оңалту күнделігі де іске қосылады.